Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі өнеркелеріңізді комментарийде жазуды ұмытпаңыздар. Достар, бүгінгі менің видеомның атын көріп тұрғандарыңыздай, анамның косметикасына обзор. Достар, мен бұны көптен түсіргім келіп жүреді. Бүгін уақыты келді, түсіргім келді. Достар, менің ана аккаунтым бар тұғын көпсір влог, бірақ ол аккаунтым өткені жабылып қалды. Өткені YouTube аккаунтым бар жабылып қалды ма, YouTube ашылмай қалды, сондықтан бір ай болды уже YouTube ашылмағанына, уже менде бір аптадай болды YouTube ашылғанына. Видео аккаунт ашып қойған бір аптай болды, жаңа айтқандай. Сосын мен бүгін видео түсіретін уақыт болды, сондықтан мен сіздерге анамның косметикасына обзор деп бірінші видеомды бастаймын. Екінші видеом, құдай қаласа, влог болуы мүмкін. Достар, менің осы видеомды бастамай тұрып, сіздер лайк басып, және де комментарий жазып, және тіркелуді ұмытпаңыздар. 6:12 біз бастаймыз. Достар, мен мынаның ішінде бар тұғын, мен ішіне жаңа пустой алып тастадым бәрінің ішіндегі заттар. Кеттік. Бірінші мына жақтан соның ішін бастаймыз ба? Давай кеттік. Осындай помада бар тұғын, менің сіңілім помаданы ала бергендіктен, ішін құртып тастаған ба мынаның ше? Ішін құртып тастаған, бірақ бұдан да тағы помада бар. Ішін құртып тастаған, бірақ мына ішінен не бар бізде? Бірдеңке бар тұғын, сонымен андай не істейді, ішінен алады. Келесі бізде осындай туш. Қараңыздар. Мен жаңа жаққан тұғын, бірақ кішкене көзім ауырып кетті да, қараңыздар. Кетті жағам. Өйткені мен көзім қатты. Қаттан деп бояуғаннан білмейді. Мен қатты жағылған жоқ. Кеттік. Енді бізде мынандай крем бар. Бірақ бұл кремді мама ашып, мен аша алмаймын, короче. Енді осындай. Достар, мынау не болып жеті? Мынау қаз көтеретін ба, былайынан істейтін ба, әлде басқа нәрсе ме? Бірақ мен ойымын, қаз көтеретін, бүйтіп қасы бүйтіп істейтін сияқты. Мынау іші, короче. Я, қастық ау деймін, ал мынау бұзы. Жағатын ау деймін, достар, сондай деп ойлаймын, бірақ мен косметика көп білмеймін. Кеттік, келесі. Бізде, короче, осындай спонжик. Және тағы да бір тоналка. Стоп, қоя тұр бұны. Мына жерде осындай не атын ұмытып қап тұрмын не. Осындай жөнінде жағатын. Так, енді менде осындай қасты көтереді. Достар, мен бұны білмеймін, қазір істеп көрейін, сосын сірек көрсетем. Мен бұны істеп білмеймін, карточкасы қойдым. Достар, мен көтерген жоқпын, кеттік. Мен достар, қасымды көтерген сияқты кірпігімді дегенім. Кім достар? Ашып істейтін, аузымды ашып істейтін, просто так аузым жауып сашам. Көрсе аузымды жауып істейміз. Вот. Бүйтеді. Кішкене ғана ілінді менді. Көреміз. Енді бұндай, короче, бәрінде бар. Мына бір штук қана біз. Короче. Ну, я поняла. Надо санашить уже тоже. Мына жерге еспек қайында, бұл жақта тағы кремдер бар. Бұлар сосын үште. Енді біздің косметиканың ішінде осындай үштағы шіреттер. Кішкене күтіп қалдыңыздар, манияқта мен кішкене әнімде қарай тұрдым енді. Жылап кетті. Мінеки осындай үштағыш. Так, енді осындай тағы да бір тиын. Вау, өдейім, мен осымен бояған жақсы көрем. Және тағы да бір тиын бояған жақсы көрем. Қалған енді өткеді. Бағана өткенде сынарам көп қолдана берген. Мұнаның ішіндегі мынау ма тұратын бүйтіп. Міне мен бұның ішіндегі көбінесе оқжы түспен қолданам. Өзімен айтсасынан дедім, мұндай жаққанда не жоқ қылым. Сол кезде мұндай мамада жоқ енді, білмеймін, бар ма? Хайлатыр ма, таңдайды, білмеймін. Но мен ондай жоқ көзде. Осындай мен так жоқ бұлмен емес, ондай қонырмен, мынандай жегім бетіп жағам. Наяғымды қызылмен жағам. Достар, хайлатыр жоқ болса да мынандай мен сен кайф күшті. Мен алдымда істеген тұғымын. Ананы көрсеңіздер әдем шығады ғой, кәдімгідей. Кеттік, енді осындай бізде ырысты косметикаларынан жүр.
осындай ырысдан бір помадасы ал жаққа ырысын духы кайф қой достар. Алтын өзім түрінде көріп және де осындай крем, бір крем, екі крем, үйді тағы да кітті. Негізі мынаны тағы біреу бар ма? Осындай крем, бұның кіттейінен тағы бір крем. Енді кеттік тоналкалар, жаңа бір духы бар ғой мынау. Және де қасын тағы да бұл жерде басқа духы, парфюм көріп парфюм. Осындай бір духы және бір тоналкам. Gold small дейді ма? Gold small дейді ма достар? Точно не ма? Жағатын. Короче, қана. Жағады екен. Мен достарынан қолыма бекер жақтым ше. Бетіме жағып салам. Так, осыны тағы бір тоналкам. Мен тоналка көп деймін, мамада тағы бір крем. Тоналка ма? Вот, все, достар кәтімнен жақты сенге бетіме кете тұрыңыздар. Так, короче, достар, мен негізінде көбінесе ютубқа видео түсірмей жүрмін. Өйткені мен үлгермей жүрмін да енді. Түстен кейін арасында видео түсіру мүмкін, ол кезде бірақ боспын. Баланы ұқтап тастаймын да. Неге жақ болға ше, енді мәді сүріне көп болып кетті. Ұқтым ойныма да жаға саламыз. Достар, короче, осы аккаунтыма тіркеліп кетіңіздер, енді сіздерден қолдау күтем. Сіздер тіркелесіздер ма, білмеймін. Ана аккаунтымда 20-30 бірдеңке болған енді. Короче, білмеймін, соны тіркелесіздер ма, тіркелмейсіздер ме, білмеймін. Сіздер тіркеледі деген ойдамын. Менің подписчиктерім кісі ғой, өзіме. Мен ана подписчигім, ана аккаунтымда әдейі видеолар жүргізіп келатқанымын негізінде. Сөйтіп, андай не болды да? Аккаунтым жабылып қалды ма, білмеймін. Намай алды ма? Бірдеңке болды әйтеуір ше, YouTube каналым жабылды. Достар, мен не үшін істеп отыр? Бірдеңке келіп жатыр мәштен. Бірдеңке қарап отырмын ғой мен. Инстаграмнан смс келіп жатыр. Короче, мен достар, ана институтес каусар деген аккаунтым бардығын. Сыңғылгір каусар 01. Сол аккаунттарым жабылып қалды, достар. Сондықтан маған ойымдамай қойыңыздар. Жаңа басқа мисс каусар 01 аштым. Және де каусар көркем мисс каусар 15 деген аккаунт аштым. И то каусар көркем 01 деген аштым. Достар, все. Сіздерге мынаны жақып көрсетейін бе? Сіздерге білек тағы да. Қараңыздар, қазірден алайын. Негізде мен көп косметика қолданбаймын, просто это не косметика. Достар, мен негізінде орысша сөйлеймін, бірақ көп сөйлемеймін. Қазақпын ғой, қазақ. Сонымен қазір қалай әсер ететін көреміз. Мен қатты әсер кетті. Қатты әсер етіп кетті нау. Ема. Бұлай болады деп ойламадым. Әсер етедір. Бірген, кейбір адамдарға енді әсер етпейді бұл. Бірақ маған әсер етіп тұр. Бірақ бетім кішкене көкірмек болып кетеді. Ағарасаңыздар. Мә, бетім әдемі қалды. Аяқта сілім ұқта қалды. Кайфында. Сіздерге де жағуға кеңес беремін. Тәнді сіздерге не жақып көрсетшейін. Жақып көрсетейін. Негізі маған жауға болмайды. Мама негізі жақпа деген. Рахместек, просто так сіздер үшін түсіріп көрсетіп жатырмын. Мына қарашаңыздар, енді мен тағы бірден көрсетіп жүрейін, енді көрсетпеген заттарымды күтті жағын. Өйткені ұнайды маған, бірақ иісі слишком ондай не очень. Мен достар, маған помада ұнамайды. Негізінде маған помада ұнайды, андай бальзам деген андай кішкене көрінбейтін, андай тиін-тіндер ұнайды маған. Кәдімгі андай помадалар көбінесе ұнамай қалады. Бірақ андайлар жоқ болса, негізінде арасында осындай помадамен жақтырамын. Достар, сіздерге құдай қалса влог түсіремін. 12-13 түсіру мүмкін, өйткені ол кезде біз ауылға кетуіміз мүмкін. Әкем айтқан. Енді Күтті жағып тұрмын, енді әдемі өстіп влажный сүріп шықсаншы, әдемі да. Так, сіздерге тағы не көрсетейін.
так осындай туш көрсете салайын. Бәрін жақтым, бірақ та білет жақ көрсетейін мен бір қолды. Біріншіден, негізінде мен көбінесе боянбаймын, мен айтқандай. Сондықтан мен көп білмеймін. Халатыр. Кеттік достар. Достарына өзі көтеріліп жатыр ма? Картина екеуінде байқалысып бар ма? Короче, қарасаңыздар. Неке? Мына көзім короче осындай да. Ал мына көзім осындай. Вот достар, әсер етіп қалжақты. Стрелка саласыз ба негізінде? Мен бірақ стрелка салам деп айта алмаймын, но кіттай жақ көрген стрелка. Мына достар. Көзім ауырып кететін жақсанша бітіп істеймін. Туған күнде папаға косметика алып жоламау мен. Короче. Достар, мен көтердім, но әсер етті ма? Әсер етті өйдім. Енді бір туш жағып жіберейік, все. Сосын мен видеоны бітуім мүмкін өткенім. Шамадан кейін уже мама келеді. Мен достар мынаушы. Бітті ма? Короче, мен достар әнім деген видео бітті ма деп жүр. Білмеймін, ешкім әкер. Все, достар, менің тушым әдемі шықты. Әдемі. Мына қасым да әдемі кетіпті. Мына қас. Короче, қайыр жаңа қас. Короче, мінеке. Әдемі ма, достар? Нормально. Достар, менің қасым бітіріліп қалды. Нормально. Достар, менің осы видеом әдемі шықты деп ойлаймын. Бітті ма? Все. Всем пока. Менің каналыма тіркеліп жүріңіздер.